Бүгін Шымкентте Бәйдібек би Арғынбеков көшесі қиылысындағы жол айрықтың бір бөлігі ашылды. Яғни қала тұрғындарына ыңғайлы жағдай жасау мақсатында Бәйдібек би даңғылымен солтүстіктен оңтүстік бағытта қозғалатын көліктерге Арғынбеков көшесіне батыс бағытта оң жақ бұрылу жолы көлік қозғалысына берілді. Бұл тұста Шымкенттің жол патрульдік полиция қызметкерлері жол айрықтың ашылуы кептелістердің азаюына ықпал жасап, апатты жағдай қаупін сейілтетінін алға тартып отыр. На Арғынбекова Бәйдібек би көшесіндегі мына жол айрығының бір бөлігі ашылып отыр. Бұл ашылу себебі мына азаматтарға жол қозғалысына қатысушыларға мына ыңғайлы жағдай тудыру үшін, яғни өздеріңіз баяғыда көргендей, мына схема қозғалыстың схемасы мына көшеден оңға кетіп, мына частный үйлердің жеке үйлердің арасымен Байтұрсыновға шығып, тек қана сөйтіп қана қалаға кіруші еді. Енді мына дендропарк жақтан келіп, тура осы жол айрығында келген кезде оңға бұрылып, Арғынбекова шығып, арғай Байтұрсыновпен солға бұрылып, қаланың мына тарихи орталығына кіріп кете береді. Сондықтан бұл, ойлаймыз, мына жүргізушілерге тағы да бір, былайша айтқанда, плюс, оларға ыңғайлы жаңа комфортты жағдай жасалынып отыр. Келеңсіз оқиғалар былайша айтқанда болған жоқ, но бірақ келеңсіз оқиғаның бір түрі деп біз мына кептелісті, көлік кептелістерін атауға болады. Яғни мына жердегі жеке меншік үйлердің ауласымен жүрген кезде біршама кептелістер болып, мына тұрғындар арасында түсініспеушіліктер болды, бірақ олар жүргізілген түсіндіру жұмыстарының нәтижесінде бұған түсіністікпен қарап, мына автокөліктердің жүруіне уақытша рұқсат беріп, нәтижесінде мына жол айрығының бір қосымша жолағы бітіп, қазір қозғалысқа рұқсат етілді. Жұмыстар жалғаса береді. Өздеріңіз білетіндей, бұл жол айрығын беру келесі жылдың аяғына дейін жоспарланып отыр. Біз азаматтардан және жүргізушілерден уақытша қолайсыздық үшін кешірім сұраймыз.